1991 жылы бұл ел тарихының жаңа кезеңі тәуелсіздік алған қазақ тілі жаңа қадамдарға дайын еді. Әлемдік аренаға өз атымен танылған алып мемлекетпен бірге енді қазақ тілі де мінберге көтерілді ол өз дауысын естіртті өзіндік көзқарасын жеткізді қазақын, қазақын. ал еркіндігіміз бен елдігіміздің тұтастығымыз бен бірлігіміздің алтын тұғыры болған алғашқы ата заңымызбен бірге тіліміздің мәртебесі артты енді ол заңмен қорғалды жаңаша қолдау тапты қазақтың қара көз балалары шетелдің ең үздік оқу орындарына сапарға аттанды бұл үлкен үмітке байланған алғашқы сапар еді жарқын болашаққа деген жаңа буынның бұлымтылысымен бірге тілдің де өрісі кеңейді қазақ тілді ұрпақ шетелдердің тәжірибесінде білім алды еліміз стратегиялық маңызды қадамдар мен нық шешімдер қабылдады әлемнің үздік идеяларын тоғыстырға. сәні салтанаты шарасқан, сәулетті шаһар салды аз уақыт ішінде бой көтерген ел орда әлем назарында болды елдің ордасы өз ана тілімізде мемлекетіміздің жаңа тарихын жазды өз құндылықтарын сақтаған жаңашылдыққа жасампаздыққа ұмтылған болашаққа нық қадам жасап айқын мақсаттарды көздеген алып елдің тағдыры ол терең тамырлы қазақ тілдің де тағдыры болашақта еліміз енді латын қарпіне негізделген қазақ әліпбиіне көшпекші бұл мемлекетіміз бен тіліміздің даму жолындағы тағы бір қозғаушы күші боларына сенім мол